Современный ритм жизни требует поддержки, глубокой, умной, работающей изнутри. H2 магний-водород от Dandelion Biohacking Group – это комплекс, направленный на улучшение кровообращения, обменных процессов и клеточного дыхания. Уже через несколько дней многие отмечают больше энергии, спокойный сон, снижение стресса. Один из отзывов, женщина с нарушением углеводного обмена, за 12 дней отметила значительное улучшение самочувствия и показателей под наблюдением специалистов. H2 – это не обещание чуда. Это осознанный шаг к балансу, восстановлению и качеству жизни. Соны іштіңіз ба? Сіз сахардан жақсы болдым деп атсыз, айтыңызшы бір ауыз. Ержігіт апалар тыңдасыншы. Сізде тамақ жемеймін. 12 күн болды ішкенім. Маған 12 күн нәрсе кетті. Мен ауылдық жерде тұрамын. Ошақта ауылдың больницасында ауданға барып, әлеуметтікке барып, анализ тапсырады сахардағы деді. Барып тапсырдым. 2 күннен кейін анализі келді. Сіз сахардан тұтылдыңыз. Екінші типті қант диабеті жоқ сізде деді. Анализіңіз жақсы шықты ғой. Қанша күнде берді нәтиже? 12 күнде берді. 12 күнде ма? Өзі ішінде қанша болады капсула? 30 капсула. 30 күн ішуге берілген, 12 күнде уже нәтиже алып отырсыз, Қандай керемет. Міне, ержігіт сахарға апаларың сенбесе, осы видеоны көрсетші. Айткүл апа, қазіргі жағдайыңыз қандай? Содан бері. Әлде де ішіп атырым сонда. Тізем ауырады. Тізем бұдақыласа қойып келатыр жайлар дейді. Тізем ауырады. Жүрегінде қойды бұдақыласа. Ем болсын, міне сахарный диабеттің, бұл кісіні учеттан снимать етіп тастапты уже врачта. Керемет, мен қолымда қазір анализдің нәтижесі тұр. Біз соны көріп таң қалдық. Қазір қосымша И еще одно самое главное. Это как применять магний-водород. Послушайте специалиста. H2 премиум магний-водород қалай ішеміз түсіндіремін. Таңертең күнде бір уақытта ішкен дұрыс. Тамақ ішіп болған соң таймер қойып қоясыз 20 минутқа. Тура 20 минут өткен кезде мынандай капсуланы 200 граммдық стақанға, мынандай стақанға жарты стакан су құясыз. Ол дегеніңіз 100 мл суменен, комнатный температура суменен запивать етіп ішесіз. Жылы суменен, ыстық суменен ішпеңіздер, өйткені капсуланың сырты еріп, тамаққа жабысып, ары қарай өтпей қалуы мүмкін. Неліктен 20 минуттан кейін ішеміз? Неге 1 сағаттан кейін, 2 сағаттан кейін ішуге болмайды? Себебі бұл капсула ішке түскеннен соң асқазанда бөлінетін асқазан сөліменен реакцияға түсіп, сол кезде водород бөлінеді. Егер де сіз ұмытып кететін болсаңыз, 20 минуттан кейін ішуге 1 сағат, 1,5 сағат асып кететін болса, ол кезде бұны ішпей-ақ қойған дұрыс. Неге? Себебі асқазан сөлінің концентрациясы азайып төмендеп қалады да, мына капсуладың ішіндегі өнімді ыдыратуға, ерітуге күші жетпей қалады. Және де бұл ары қарай шек жолдарына өтіп кетеді, далаға кетіп қалады. Ондай кезде бұны ішпей-ақ қойған дұрыс. Таңертең ұмытып кетсеңіз, 20 минуттан кейін ішуге. Онда түсте тамақ ішкеннен соң 20 минуттан кейін ішуге болады. Кейбір адамдар капсуланы ішкен кезде стақанды суға толтырып тұрып запивать етеді. Суды көп ішпеңіздер, ондай жағдайда асқазан сөлінің концентрациясы азайып қалады да, оның өнімді магнийді ерітуге, ыдыратуға күші жетпей қалады. Ал енді кейбір адамдар мына капсуланы ішердің алдында тамақты тура асқазан толтырып, нығыздап тұрып, тойып тұрып тамақ ішіп алып барып, 20 минуттан соң осы капсуланы ішіп жатады. Олай да жасамаған дұрыс. Неге? Себебі асқазанда бөлінетін асқазан сөлінің ең басты негізгі күші асқазаныңыздағы тамақты қорытуға жұмсалып кетеді, а мына капсуланы ертуге күші азайып қалады. Демек, оның беретін сізге пайдасы азайып қалады деген сөз. Сондықтан тамақ ішкенде асқазанның 3/1, қою тамақ 3/1, сұйық тамақ 3/1 ауаға қалдырыңыздар, солай дұрыс болады. Алғашқы 10 күн бойы ағзаңыз үйренгенше осы препаратқа күніне 1 капсуладан, таңертең 1 капсуладан ғана ішіп отырыңыз күніне.
10 күн өткеннен соң 11-ші күннен бастап күніне 2 капсуладан, таңертең тамақтан соң 1 капсула, және де кешке тамақтан соң 1 капсуладан ішіңіз. Заказ